Ауыл аманаты жобасының өкілдері Махамбет ауданына барды. Олар Бейбарыс, Сарайшық, Ақжайық, Жалғансай ауылдарының тұрғындарымен кездесті. Басқосуда партияның мобильді топ мүшелері жиналғандарға жобаның мақсат міндеттерін түсіндірді. Жоба аясында алдымен еліміздегі әр ауылда, әр отбасында сауалнама жүргізіліп, статистикалық ақпарат алынады. Кейін ауылдарда жүргізілетін скрининг арқылы әр елді мекеннің географиялық ерекшелігі, еңбек және қаржылық, өзге де ресурстары жөніне сандық көрсеткіштер жиналады. Бұл статистикалық ақпаратта жобалық кеңсе сараптап, ауылдың мамандануын және әлеуеті кәсіпкерлік бағытын анықтап, жергілікті әкімдіктерге көмек көрсетпек. Яғни егжей-тегжейлі талдау аудандарда қандай дақылдарды өсіруге қолайлы екенін, олардың аумағында қандай өндіріс серді ашуға болатындығын анықтауға мүмкіндік береді. Ауыл аманаты жобасы осы аманат партиясын қолдауымен халыққа жаңағы кәсіпті бастайым деген кісілерге 2,5%-пен несие беру. Соның ішінде шешу жолдарының бірі бұл кооператив құру мақсатында. Кәсіпкерлер бірігіп, бір өнімді шығару мақсатында. Ауыл мекендерде кәсіпкерлікті дамыту үшін ең көтеріліп жатқан мәселе бұл инфрақұрылым жағынан. Мысалы, Атырау облысын айтатын болсақ, көбі айтып жатқан бұл су мәселесі шешілмей жатыр. Енді ол Қазақстан бойынша осы су мәселесін көтеріліп жатыр. Жоба ауылдық жердің азаматтарына кәсіпті бірлесе кооперация құру арқылы жүргізіп, халқымды іс бастауға мүмкіндік бермек. Бұл бағытта үкіметтен де қолдау бар. Кәсіп бастаймын деген бизнес өкілдеріне 2,5%-лық көрсеткішпен жеңілдетілген несие беріледі. Сонымен қатар ауыл шаруашылық техникасын алуға лизинг беру қарастырылған. Кооперативтер үшін инвестициялық субсидиялар бөлу тағы бар. Ауыл аманаты жобасымен танысқан тұрғындар жоба аясында қызықтырған сұрақтарын қойып, өздерінің бизнес идеяларымен бөлісті. Үкімет тарапынан ауыл халқына көрсетіліп жатқан көмектер бұрыннан да бар ғой, бағдарламалар бар түрлі. Бірақ енді бүгінгі мына мобиль топтың әкеліп айтқан бағдарламасы бойынша өте дұрыс бағдарлама деп есептейміз біз енді ауыл тұрғындары. 2,5%-пен жаңа кооперативтерге, жеке тұлғаларға несие беру, лизингі, бұның бәрі өте құптайтын жұмыс деп есептеймін өз басым. Аманат партиясының мүшелері 179 аудандағы 394 ауылдық елді мекенге баруды көздеп отыр. Ақпараттық түсіндірме жұмысы бір ай көлемінде өтеді. Осылайша еліміздегі 250 мыңнан астам отандасымыз ауыл аманаты жобасы туралы егжей-тегжейлі таныспақ. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Қазбек Айтқалиев, Махамбет ауданынан.